Черкестің сөйлейміскін яқшы осын байлы радио тыңлаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Бүгін бізде қонақта сот приставлардың Адихабль-М Ноғай районы бойынша бөлігінің башысының орынбасары Рустам Найманов. Қош кедің, Рустам, бүгін сау ол кегеніңге. Бүгінгі беруде біз бір-екі өткір сұрауларды көтермеге қарарлаймыз. Бірінші сұрауым, сіз бөтінде бірінші шеретте ақшады төлемеге намайтаған адамларыман, борышлы адамларыман, өкіметке болсын, басқа байыр адамларға борышларыман құлық өтпеге керек боласыз. А мне ұнамайтаған граждандар болам, со құлық өткендеріңіздің арасында? Онсыз да болмайды. Но соңынан қиыны болады біраз құлығымыз, қиыны барады. Ең көбінше қиыны болатаны құлық өтпейтіндер, бір жерде таппайтын, құлық өтпей, пенсия да алмай, төле алмай тұратындар болады. Сонан себеп біраз сорман, сондай адамдармен қиыны болады құлығымыз барады. Бүтін дебек сұралар туатан бұр, мені алименттілердің төлеуімен деп ойланаман өзім. Не десең, сөйлегі заманда өкінішке айырылғандар көп болады, олардың орталарында бала болса, оларға алимент төлемерек болады, со сұралыққа шешесізді? Ең екен сұрау ол тұрады, со бізде құлықта ең бек қаралат созатты, со сүттің кесуін түзетпеге, етпеге төлеуін бардырмаға. Оның үшінде де төлемек болып қарайтанар, төлемейтанар, именно құлық қарға етпейтан әдемдер, мен қиын болады бек құлық өтпе. Бар көп әдемдер заман-заманыманда төлейділер, бір затын алдырмай төлеп барадылар. Оның үшінде запретлер салынады, арестілер салынады шотларына, заграницу шығармай тоқтатылма болады борышы болған әдемдер. Тыс қыралға шығалмайдылар. Мәлі соны сұрам келеді ғана, айырым етіп ұстам, тыс қыралға қай қадыр не шақлы борыш болған заманда деп шығалмайды? Тыс қыралға шығып болмайды, сүттің решениесі болғанда, 10 мыңнан көп болғанға біз ябамыз. Елді ябамыз. Онан басқасы борыш үйкен болып болғандағы сұт болмай кейін қағытлар болып болса, сұтқа қағыт беріп, біз разрешениелерінде болып алып, сонан соң елді ябамыз. Сықыралға кетпеге саламыз олатты қағытты. А егерде мені борышлы адем, яда екен кредит алып борышлы болған өкіметке, болсын банкларға, яда байыр адамларға борышлы болған адемлерде ақшалар ек, құлықлар ек, ама яшайтан үйлері бар. О заманда қай шеше сұрады, үйді тартып алма болам? Үйдің өзін тартып алынмайды, арест салынма болады. Бір кесегіне, өзіне тиісілі кесегіне арест салынады. Кім білі де сатып ұлтырабыңыз деселер үйді, соны кесегінен борышын төлемерек болады. Борышыла демге тиетан кесегін? Тиетан кесегінен, соны төлемек маметінде сатылақ болып отырса, соны үй. Емен тәуірісі, соға демге екі үй не жазылып тұрған болса, бір еуіне салмаға болады. Сатпада болады сонда жатты. Бір мекан болса, о заманда? Бір меканға өйтіп тимейміз, тиелмейді. Қайды заманның ішінде сүт приставлар мені сүттің тоқтасын толтырма керек боладыларды? Бізге келіп, қағат түскенінің басылап, екі ай беріледі. Екі айдың ішінде толтырма керек деп. Амындала ұзатқыған етіп болмайды. Құлық бек көп, соның сөйіп, әлімдерді шалт арадан борышын тұтыра алмайдылар, борышын ябыла алмайдылар. Рустам, мені бәне алиментлерін ақтын айтып өздіқ, енді де бір сұрау, мені сөйлегі заманда, әлбетте яшауымыздың біраз қиынлы заманда болыр, кредитлер көп беріледі, адамлар сондай бір қиынламаларға да түсерілер, кредитлер төле алмай таңдар да бар. Сондайлар расадылар мені сіздің құлыңызда, көп болам өнде құлықлар? Бар, сөйлегі моментте, басыравнию бұлтырман бұрын сөйлермен, уже тоқталған деп айтпа ғой, несіне көре. Не десең, уже құлықлар бар әдемдерде, құлық өтеділер, төлеулерін төле аладылар. Құлық болмаса, сонан соң басланады. Сүтке беріліп, сүт қағытын бізге беріліп, сұрман басланады. Сіңіздің көпілігі яшаудың өлшемінің жоғарынан нетемекен байланысылым қайтып ойланасында. Егер дейім, яшау игі болса, құлықларыңыз азаяды, адамлар құлық өтселер, яда деймен бір істілер ашса. Оның үшін айтасыз, құлық болған адам борышында бізге еткермейді. Өзі біледі. Сүтке де еткермейді, бізге түскенге де еткермей, борышын төлейді.
Аманда жок болса кулугу, акчасы жок болса, кулугуз деп көп адамдар башка райондорго, башка регионго кетедилер. Сонун жок кулугу издеп, борчларын төлөйт болуп, жана жашоо түзөйт болуп сүйтүп кетедилер. Сүйлөгөн заманда тапкан адам борчун төлөйт, кредит алып төлөйт, андар бар борчун аякшын, кредит алып төлөп, соңунда кесек-кесек кетип, каганда төлөйдөр. А мне ЕБДД кулакшыларынын мне автоколюклерде жүрөтөн айдаушыларга нерге шаратан, иберетан штрафлар мен алар кайдайды? Оларда көлөм бомбор соңу замандарда? Оларда көлөм, не десең сөйлө, сатсандарын картке соуп, иберлетан кагып келеди. Ол затты көп шоферлор белмейдилер. Штрафы бар экенин, пока кагып, ЕБДДден кегешкен, жада бизден кегешкен. Сонан соң уже біліп төлейті аңдар бар. Көп адамдар яшамайдылар машинын жазылып тұрған адреспен. Яшамайдылар. Машинын басқа жақта жүрөділер, ал өздері білмейділер. Кімге жазылған? Поштамен келеді басқа адреске. Менің ойымша, міне сөйлегі заманда сөйтіп жашау түзілген, сіз қолыңызда тек тура қолыңызда жүргізбе, бір психологлар да болмаға керексіз. А сен қайтып ойланасың, қандай қасиеттер болмау керек приставларда? Онсыз психологта енді болмайды. Мында құлық өзі сонаға келеді. Разные адамдар келеді. Бір бірісімен бір басқа сөйлемеу керек болады, бір басқа айтпау керек болады. Онан да шалт болмау керек ту. Кейін адаммен ар оңды айтып сөйлемеу керек басында. Әлін аңламау керек бұл жашау әлін. Не десең, ол заманға ол деп келген жоқ. Бір күннің құлығынан оратылып келген заманменті болған, заманы болған. Соның себеп, бүгінгі күнде бізге жеткен құлығы. Соның себеп, кейін адамдар ашуыман келеділер, ашуыман разы болмай келеділер. Сол моментте айтқан затын тыңдап басында еске алып, өзінің құлықтың ақынан аңлатып, не болайын соңысын, төлеуінің соңысы болмау керек, төлелмеу керек екенін аңлатамыз. Онсыз да болмайды, сөйтіп аңлатпау керек болады. Көп адамдарды тыңдап, айтқанын тыңдамау керек болады басында. Онсыз құлық қиын барады. Сөйлегі заманда приставлардың бөлігі Адыхабы ауылының орталығында орналасқан район бөлінгеннен соң екі районға да құлық өтесіз. Сіз қайтып бөлісесіз? Район бөліскен үшін біздің отдел Адыхабыски болып тұрады, ортақ болып тұрады, екі районда да құлық өтіледі. Адамларыңыз неңіз жетіседілер? Адамлар жетіседілер, сауға жатымызда жетеді, бар. Елден елға, сен айтып өздің бәне, озған еллермен теңлестіріп қарағанда, сіздің құлықларыңыз сүттің тоқта салынған, сіз оны келтірмей ерек, сіз яшауға өндірмей ерек, сіз со ісілердің саны қосылам, кемейім? Ел сайын ұры қосылады, қайсы елді қайтып болғанына көре. Налог төлейті аңдар көп болма болады, штрафлар көп болма, бірісі аз болады бір ел, бірісі көп болады. Біліп болмайды. Налоқлар мұн әлерға дейді төлемей сүймейті әнар көп мұн арасында? Ол ұзат организациялар бар көп. Частный предпринимательдер бар көп. Сол ордан болады. Ордан ұқайтып айтайым көп деп санамаға бұлтырман, бұйылман көп қағыт келеді санауыман көп төнет болмайды. Процентілер күшті ке оғадырты. Барған сен қосылады, не болсады бақа. А байыра адамлар, бұлай адамлар төлемі намайтанлар табыладылар мұрасында? Бұнда намайттығыны еқтіліктен төлемей қаладылар. Құлықлары болмай, келіспей, ұражай болмай организацияларда зарар болған болып, төлемей қаладылар сонан болады. Бар болып, төлеме боляқ болып, өйтіп көп болмайды өйтіп. Төлейдір көплер, барлар аңламай қалып та еберген бола сүтке. Үсткен жоңызге кезе төлейдер. Ондайлар да бар. Құлыңыз ярайым өзіңізге? Құлық ярайды деп айтқанда еші интересный болып қолады. Ару құлықтың көп яқтардан қарысасын, көп затты үйренесін, көп затты білесін, көп адамдармен қатынасасын. Яраны құлық ярайды, құлық өтпе ару қиын болады еші көп құлығы көп. Әміне сауапылық ісілерді нәрде сіздің бөлігіңіз мұ құлықшылар қарсадыларым? Ел сайын мен біліп, бірін первый июнге ден защиты детей деп, сонаға ақша жиямыз, екі районға дай береміз. Өтіп жүрген еш ел болады ұзат. Бұл қан бердік,
коллективтен барып, кімде берме болады, қан берілді, ну, ауритан балаларға энергия болып отырса, ярдам болар деп соларға деп, со берілді. Соны істерде қатынаспа боласыз. Боламыз үшін. Сау бол, Рустам, бұмызге келгеніңге, бұмызде қонақта, біздің студиямызда Адихабль районының сұт приставларының бөлігінің башысының орынбасары Рустам Найманов. Алыс яқта сүйіңді сақла.
кеше күн еседі ісі еллер кептірмейдер менің көз ясымды алыстасын жақтасын сүйгенім көзіңе қарай алман қолыңнан төте алман алдыңа икон қаза шықса да менім үшін оны сен еңгерсін сүйгеніңе ел қиын болса да елығыз бек қуаныш білесін қайташ маға тумайды сенсіз күнім қайташ маға ауа етпейді сенсіз аруым қайташ маға кімдер ассын саға елімді Самый мангу.
күнлерді, елларды айды, арзама сен есіме, түс көн сайын. Сүйеме сені деп, сен неге айттың, сенсіз дүния йоқ деп, неге алдадың, сенсіз дүния йоқ деп, неге мені алдадың. Неге қарайсың, есіңе түсіме айтқанан сөзі. Менсіз бұ дүнияда қайтып яшадым, кімге елу бердің, сүйіп қарадым. Сүйеме сені деп, сен неге айттың, сенсіз дүния йоқ деп, неге алдадың, сенсіз дүния йоқ деп, ерлер едім саға болсам қасында. Еректен көрсем де дертім тарқайды, қасыңнан өтсем де яным қорқады. Сүйеме сені деп, сен неге айттың, сенсіз дүния йоқ деп, неге алдадың, сенсіз дүния йоқ деп, неге мені алдадың. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам сізбен ертеңге дейін аманласамын. Тыңлаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Яхшылықпен қалыңыз.